Жалпы осы жылда қайталанатын жағдай, сценарий деп жатырмыз оны. Сіз де естіген шығарсыз, сіздерге бұл жауыр сұрақ болғанда шығар, иә, қайта қойыла беретін. Жалпы осы тасқынды, иә, қарғын су, қар суын алдын алу мүмкін бе? Оны тоқтату жалпы тасқынға тосқын бола ма? Бүгінгі біздің сұрақ. Әрине, ол жаңағы алдын алу жұмыстарын дер кезінде жүргізген кезде жаңағы өңірлерде атап өткендей жаңа өзі қар уақытылы шығарылып жаңағы кейбір елді мекендерінде жаңағы арық дренаж каналдардың болмауы олардың уақытылы тазаланбауы әсер етуі мүмкін. Жаңағы алдын алу шаралары бізде өңірдің бағдарламалық жоспарларына енгізілген негізі оған тікелей әкімдіктер өздері қаражат бөлінеді. Соған сол алдын алу жұмыстарын жүргізудің арқасында өзі алдында да аталып өтілген қазіргі таңда 200-ден астам елді мекендер жаңағы қауіпті деген жаңағы деңгейден түсірілген. Сол қазіргі таңда енді 217 елді мекен қалып отыр осы үлкен қауіпті. Соған байланысты жаңағы әкімшіліктер мен бірігіп алдын алу шаралары жалғасуда. Енді сөзіңіз аузыңызда, бүгінгі жағдайда қалай бағалайсыз? Дайындық лайықты деңгейде жүргізілген бе? Ол енді әрине ол қазір барлық салдар жойылғаннан кейін нақты бағасы берілетін болады. Оны біздің премьер-министр де атап өткен. Осы су тасқыны кезеңі аяқталғаннан кейін нақты шаралар сондай ұсынылатын болады. Сонда қандай мемлекеттік органдар, әкімдіктер қалай ден қойғанына бәріне баға берілетін болады. Қазіргі таңда енді жаңағы салдарын жою жұмыстары жүргізілуде қарқынды. Енді мен айтпағым салдармен емес себебімен күресейік те. Жалпы тасқын болмайды дейтіндей жағдай бола ма бізде? Бүгін биыл тасқын күтілмейді, болмайды дейтіндей. Осындай қазіргі сценарий қайталанбайтындай жағдай үшін не істеу керек? Бола ма жалпы сонда? Мүмкін бе ол? Әрине, оны нақты 100%-ға бағалауға келмейді, өйткені ауа райы құбылмалы. Былтырғы ауа райына қарайтын болсақ, желтоқсан айында мысалы жауын шашын аз болуына байланысты және күннің жылуына байланысты мұз қатып жер бетіне солда әсерін беруде қазіргі таңда. Ал одан бөлек жаңа сіз айтып қалдыңыз, иә, арықтар тазаланбайды, иә, қардан тазалау жұмыстары да төменгі деңгейде деген секілді. Енді қараңыз, бір ай бұрын үкімет отырысында жаңа бізді де бердік, Олжас Бектенов премьер-министрдің өзі тапсырма берді, дайын болыңыздар кез келген жағдайға деп. Министрдің өзі ол өңірдің қауіп бар екенін атап өтті. Енді сол бір айдың ішінде бәрін тексеріп, қадағалап, әкімдіктерге тапсырма беріп, олардың жұмысын тексеру мүмкін емес пе? Жалпы дайындық бұл жерде төменгі деңгей деп айтуға бола ма? Әрине, жаңағы енді дайындығына бағаны жаңағы салдары жойылып, су тасқыны алдын алу жұмыстарыдыңше, алдын алу жұмыстары бізде лайықты деңгейде жүргізілген бе? Енді қазіргі ситуацияға қарайықшы, жағдайға қарайықшы қазіргі. Енді алдын алу жұмыстары жаңа ол әлі тоқтатылған емес, қазіргі таң өзінде жүргізілуде. Ол жыл бойы жүргізіледі бұндай жұмыстар. Қауіп төнген кезде жаңағы арықтарды ашу жаңағы. Яғни бізде жыл сайын мұндай сценарий, мұндай жағдай қайталана береді, иә? Жыл сайын бізде жаңа Қоянды ауылын су басады, басқа өңірлер сіз атап өткен жаңа төрт өңірде ішіне үйлерді, ауылдарды су кіріп кетті. Жаңа Темір ауылы ауданы бар, барлығы да қайталана бере ме сонда? Жауын шашынды есепке алсақ. Әрине, ол жұмыстар жаңағы атап өткендей сол жүргізілуде. Атқарушы органдардан, құзырлы органдармен бірге жұмыстар жүргізілуде. Оны атап өткенде жаңағы талдау жүргізілетін болады. Сәйкес жаңағы алдын алу шараларынан ұсынымдар енгізілетін болады. Біздің тарапымыздан әкімшілікке, сонымен қатар премьер-министрдің атына сәйкес хаттар жолданатын болады. Жақсы. Енді сондай-ақ біздің қатарымызға... Бұл салдар... Айта беріңіз. Бұл салдарды болдырмау үшін жаңағы осы шаралар қабылданатын болады.